Сәлеметсіздер ме оқушылар? Бүгін етістіктің шақтарына тоқталамыз. Бүгінгі меңгеретініміз осы шақ, келер шақ, өткен шақ. Етістіктің шақтары етістіктің қимыл, іс-әрекетті білдіретіндігі белгілі. Ал іс-әрекеттің қимылдың орындалуы, жүзеге асу мезгілі, уақыты болады. Әр түрлі мезгілде жүзеге асып отырады. Қимылдың өту кезеңі сөйлеушінің хабарлау кезеңімен немесе сөйлеп тұрған сәтпен айқындалады. Сөйлеп тұрған сәтке байланысты қимылдың ету мезгілін білдіру етістіктің шағы деп аталады. Етістіктің шағы үшке бөлінеді: осы шақ, өткен шақ, келер шақ. Үшке бөлінген етістіктің шақтарына тоқталайық. Осы шақ сөйлеп тұрған кезде болып жатқан қимыл іс-әрекет. Мысалы, Аслан хат жазып отыр. Яғни Аслан дәл қазір осы шақта іс-әрекет жасап отыр. Өткен шақ сөйлеп тұрған сәттен бұрын болып кеткен қимыл іс-әрекет. Мысалы, мен жазда Астана қаласына бардым. Яғни өткен шақта іс-әрекет орындалып қойды. Келер шақ сөйлеп тұрған кезде әлі болмаған, бірақ кейін болуға тиісті қимыл іс-әрекет. Мысалы, Асан ертең нағашы атасына бармақ. Яғни іс-әрекет әлі болған жоқ. Келер шақта болады, келешекте болатын іс-әрекет. Осы шаққа тоқталайық. Осы шақ ауыспалы осы шақ, нақ осы шақ деп екіге бөлінеді. Нақ осы шақ, нақ дәл қазір болып жатқан осы шақ. Яғни қалып етістіктің жүр, отыр, тұр, жатыр деген етістіктеріне жіктік жалғауы жалғану арқылы жасалады. Мен жүрмін, мен отырмын. Іс-әрекет дәл нақ осы шақта болып тұр. Яғни қалып етістік жүр, отыр, тұр, жатыр деген қалып етістік арқылы жасалған сөйлемдер нақ осы шаққа жатады екен. Ал ауыспалы осы шақ күнделікті дағдыға айналған осы шақта болып жатқан іс-әрекеттер жатады екен. Олар етістіктің А, Е, И жұрнағы жіктеліп барып жұмсалады екен. Мысалы, күнде барамын, күнде ойнаймын, күнде жұмыс жасаймын. Яғни күнделікті іс-әрекеттің дағдыға айналған осы шақтың түрі ауыспалы осы шақ деп аталады. Келер шаққа тоқталайық. Келер шақ сөйлеп тұрған уақыттан кейін болатын іс-әрекет. Яғни үшке бөлінеді: болжалды келер шақ, мақсатты келер шақ, ауыспалы келер шақ. Болжалды келер шақ іс-қимылдың келешекте болатынын дәл көрсетпей, болжай ғана білдіреді. Ол етістікке ар, ер, р есімшенің жұрнақтары жіктеліп барып жалғанады. Ертең сабаққа барармын. Мақсатты келер шаққа тоқталайық. Іс-қимылдың келешекте мақсат етіле орындалатынын білдіреді. Етістік мақмек, пақпек, бақпек, ш жұрнақтарына жіктік жалғану арқылы жасалады. Мен ертең сабаққа бармақшымын. Ауыспалы келер шақ алдағы уақытта болатын іс-қимылды білдіреді. Етістік А, Е, И көсемшесіне жіктік жалғану арқылы жасалады. Ертең сабаққа барамын. Бар түбірі А көсемше, мын жіктік жалғауы. Бұл жерде ертең деген іс-әрекеттің әлі болмағанын білдіріп тұр. Келесі бұрын болып кеткен өткен шақтың үш түрі бар екен. Жедел өткен шақ, бұрынғы өткен шақ, ауыспалы өткен шақ. Жедел өткен шақ етістікке Д, Д, Т, Т жұрнақтары жалғанып, жіктеліп барып жұмсалады. Мен бардым, сен келдің. Іс-әрекет жедел шақта өткен, жақын арада өтті десе де болады. Бұрынғы өткен шақ етістікке ғанген, қанкен
есімшенің жұрнағы ып, эп, п, көсемшенің жұрнағы жалғанып барып жіктеліп жұмсалады. Мен барғанмын, мен барыппын. Енді ауыспалы өткен шақ. Етістікке атын етін, итін итін есімшенің жұрнағына жіктеліп барып жұмсалады екен. Мен баратынмын. Дәл қазір балалар, мына семантикалық кестені толтырып, әрбір сөзді шақтың түрлеріне ажыратыңдар. Мысалы, жазды. Қайсына жатады? Әрине, жедел өткен шақ. Етістікке тікелей д жұрнағы жалғану арқылы жасалып тұр. Сабақтан кейінгі әсерлеріңді кері байланысқа жазыңдар. Назарларыңа рахмет. Сау болып тұрыңдар.